мәскеу мемлекеттік халықаралық қатынастар институтында доққан 21 бір жастағы байсафаның төртінші қабаттағы терезеден құлап мерт болғанын елі білет. сол томирис байсафаның ісі бойынша сот тергеуі аяқталды мәскеудегі измайлов сотының қазылар алқасы бір дауыстан мұртазали меджидовты томирис та, өліміне кінәлі деп таныды үш жылдан аса жалғасқан тергеу мен сот мәжілістерінен кейін қазылар алқасы дағыстанның бұрынғы вице премьерінің ұлы Тамеристі терезеден итеріп құлатқаны дәлелденген жайт деп санайды айта кетерлігі бұлтыр жазда Николин сотының қазылар алқасы меджидовты ақтаған ет, алайда мәскеу қалалық соты бұл өкімнің күшін жойып істі қайта қарауға жіберген